құрметті жайдарман Серғау Мінекей көптен күткен Теміртау жайдарман лигасының премьер лигасының 1-8 бірінші кезеңіне қош келдіңіздер. Бастама спорын баршаларыңызды бүгін 4-ші маусым рәміздер күнімен баршаларыңызды шын жүрекпен құттықтаймын. Қазақстан Республикасының мемлекеттік туы, көк туы, көк аспанымызда мәңгі бақи жарқырап, жайнап жүре берсін. Ал енді көп созбай, әдеттен озбай, бар жанарды жаулаған жайдарман ашық. Ал бастамас бұрын бірінші өзіміздің жеке ыстық алғысымызды Теміртау қаласының әкімі Тәуірбек Фораз Қайсаұлына өзіміздің ыстық алғысымызды білдіреміз. Бір қошеметтеп қойсаңыздар. Және де Теміртау қаласының мәдениет және тілдерді дамыту, дене шынықтыру және спорт бөлімінің мемлекеттік әлеуметтік тапсырысы бойынша өткізіліп жатқаныңыз үшін тағы да бір қошеметтеп қойсаңыздар. Ал бүгін бізде А тобы және Б тобы өздерінің бақтарын сынайтын болады. А тобында өздерінің бақтарын сынайтын командалармен таныс бола кетейік. Номері 4-ші орта мектебінің намысын қорғауға шыққалы жатқан Чикаго құрамасы және олардың қарсыластары қарағандылық ұнамаса қарама командасы. Ал, амандасы болыңдар. Жеге, бері қарай қарасыңдаршы. Енді өздерің емес па, ұнамаса қарама деген. Қарамаймыз біз. Қарсыластар, бұл ойында сендер Чикаго, ал біз бұз боламыз. Сонымен сәттілік. Және де А тобында өздерінің бақтарын сынайтын Бұйыртса командасы және олардың қарсыластары Рио командасы. Ал, амандасы болыңдар. 1, 2, 3. Құрметті Рио. Мені сендерге. Кия Рион. Құрметті Бұйыртса құрамыз. Қазақстан мен Данияның ойын көріндір ма? Иә. Yeah. Бүгін сол қайталанын деп тұр опрамен. Вообще не интересно. Ал А тобымен таныс болдық, бірақ бір командамен міндет түрде таныса кеткенді жөн көріп отырмыз. Әділқазы алқасының құрамында атап кетсек, Теміртау қаласы әкімінің баспасөз хатшысы Абдығалиева Гүлнұр Сағатовна. Және НКР 1 коммерция бөлімінің аға меңгерушісі Жұмабаев Талғат Нұралыұлы. Ардагер жайдарманшы. Қарағанды облысының жастар жайдарман тобы ойыншысы 2016 жылғы облыс чемпионы Нұрланат Ағатай. Және Әділғазы алқасының төрағасы Теміртау Қарағанды жайдарман филиал директоры Абутай Вернат. Ал енді командалар дайын деген сенімдеміз. Алғашқы болып өздерінің бақтарын сынайтын А тобындағы Чикаго жайдарман командасы. Қабыл алыңыздар. Қайырлы кеш, Теміртау! Әй, қайдағы қайырлы кеш? Қайырлы әбет болып атыр ғой? Бірақ шынымен бұларда қуады, квенді тап әбетке қойып қой. Әй, қарасай! Қаз екіде квен басталады, басталды ұжы. Қап, бестерде бітеді, бит, бит, бит. Ерқанат тойына үлгереді. Чиктер, қаламызда не жаңалық болады? Жаңалық демекші осы сендер байқайсыңдар ма? Жаз басталса бар ғой, қаламызда ыстық су мен мұздай суды өшіріп сай береді. Сол ғой? Еще бар ғой, сабақ жазайын десем үйде свет жоқ қой. Сен ол болу үшін бір ақшасы төлеп тұрсай. Ә,
Нұрсултан, сен бізге кішкене қосылып, күліп тұрсай? Қалай күлейін, күлейін десем тістерін. Темір тоғыз жолдарса, тесік тесік қо. Ендеше ойынымыздың басын Амангелді көшесінің бойындағы екі тұрбаның сөзімен бастаймыз. Біздің дым ғынам жоқ, бұл политика. Өмірде түкірік дейтін ұғым болмаса. Кезінде қасапшы болған ағамыз қазір тамада болса. Ортаға бір бейді соятын екі қыз бар ма? Ерғанат ағамыз тамада болса. Нұрлан имам әнші болса. Назарларыңызда Нұрлан имамнан жастар талабына сай уағыз. Free Fire-ды қатты ойнайтын әке. Сен бала сабағың неге оқымай үшін? Оқып жүрім ғой, мама. Сен жаңа апайыңыз вандады ғой маған. Мен саған айтқан жоқпын ба, осы 95-ке шықты. Әке телефоныңды. Перс тұтқан ғой. Де, оқымай үшін сен. Дави бачет, дави бачет. Never stand still, that's the motto. Brand new pants for the auto. Foot to the ground, full throttle. Теміртау қаласында асым өртсірсе. Құрметті көрермендер, біз бүгін Теміртау қаласын заводтарына асым өртсіреміз. Кеттік. На завод қарын. Кайф, а? Нанығыра. Тепті, ной. Нанығыра. Әлді, тарт, алтын ба. Қойса, операда отырқ қо біз. Шиктер, бүйт отыра беретін болса, Ерханат түйіне бірақ шығамыз. Рахмет. Сіздердің алдарыңызда өнер көрсеткен чемпиондыққа нық қадаммен Чикаго құрамасы. Рахмет, Теміртау. Алдарыңызда өнер көрсеткен Чикаго командасына бір қошемет деп қойсаңыздар. Чикаго құрамасы өздерінің ыстық алғыстарын номері 4-ші орта мектебінің жалпы мектебіне өзінің ыстық алғыстарын білдіреді. Бір қошемет деп қойсаңыздар. Олардың қарсыластары қарағандылық мен дейтін командаларының бірі, енді бастау жатқан командаларының бірі, ұнамаса қарама командасы. Қабыл алыңыздар. Добрый обед, Теміртау. Қалайсыңдар? Джиги, осы Теміртау тұман бас кеткен бе? И жоқ, бұл жақта завод бар ғой. Қандай завод? Однораска шығаратын. Джиги, бүгін біздің қарсылас Чикаго. Олар бар емес пе? Оларға дым істемей ақ қой. А что? Оларға синий тракторды қосып бер, болды. Папалям, папалям, синий трактор. Жігіттер, Теміртау ғажап қала. Асфальт десе асфальт бар, трамвай десе трамвай бар, тау десе тау бар, жалт керемет. Ей, жамбы, Теміртауға шөліп еттің ғой. Құрметті көрермендер, мен сіздерге біздің команданы таныстырып кетейін. Бұл Саят. Саят Теміртауға бір күн келіп, орысша үйрену оған. Пожалуйста, здравствуйте. Меня звать Саят. Ваш Паул, наш Паталюк. Ал бұл Жанболат. Ол ОБТ-ға дайындалған соншалықты математика пәнін Қазақстан тарих пәніне ауыстырып алған. Жанболат, мен саған сұрақ қояйын. Қоя ғой.
Қазақ хандығын кім құрды? Синус пен косинус. Екіге екіні қосқанда неше? Керей мен Жәнібек. Базар жоқ. Ал бұл Алдияр. Оның түрі суровый болғанмен, ол Маша Медвед көреді. Соң айтам, кеше жатсам үйде, звандап тұр. Кешке жақын. Айтат, Саят, Маша Медвед неше де басталады дей? Сосын сен... Сосын сен не дедің? Мен тұрында айттым, кешкі жетте деген сұң ғой көрді. Басын. Айбар, бәріміз тұрал, бәрін айтты садың, енді өзің тұрал не дейсің? Не важна? Сонымен тамашалаймыз, Шиза өз атына сай болса. Алатау бөктер ортасында шыршылар биіктей көріктет қамалыққа жетпей. Сонымен тамашылаймыз. MC Сайлаубек Тоқаевпен кездессе. Ассалаумалейкум, Қасым Жомарт, кемені бат, кемені. Аға дей, аға дей. Сонымен тамашылаймыз Тамада Стрелкада. Пожалуйста, здравствуйте. Ағайын, оң жақ қолымыз өтереміз. Сол жақ қолымыз өтереміз. Тарс. Сонымен тамашылаймыз MC Сайлаубектің есіне Тоқаев түсіп кеткенде. Аға, аға, көке, көке. Сонымен тамашылаймыз все-все сөзінің орынды қолданбайтын имам. Қарыздар бар ма еді ол кісінің? Жо-жо-жо. А, все-все-все. Сонымен тамашылаймыз ауруханада. Ассалаумалейкум, дәрігер. Уалейкумассалам. Мен бауырым ауырды, бауырым деймін деп берсі. Мен кел шешін. Мен бауырым бірге шешін. Ассалаумалейкум аға. Мен сен бауырын дегенге бауырын ауыртылмай сен. Бауырын ауыртылмай? Сенің де бауырын ауырып тұр ма? Жо-жо, мен тамырым ауырып тұр. Кел енді, тамырым. Жиги, 25-ші майды 1-ші июньға ауыстырғаннан бері сауақты отсам көрші. Сүнген жаз отым, күнді жазайын десем. Өмірінде 1-ші рет жаздым ғой 26-ші мамыр деген сөзді ойландырш. Дәптер в шоке дейсің. Дәптер в шоке, короче. Жанболат, осы сен әнті тапсырдың, е? Я-я тапсырдым. Қалай тапсырдың? Бә, қиналып кеттім бір сұрақтан. Қандай сұрақ? Қазақ тарихын, Қазақстан хандығын кім құрды дейді? Сен не деді? Синус пен косинус дегенсің ғой? Жиги, мен Маша Медвед қарап болдым. Енді Бетменді қай жерде қарайды? Ютубқа жаз, Бетмен кеткенде болды. Сақтада өнер көрсеткен, ұнамаса қарама, рахмет. Алдарыңызда өнер көрсеткен, ұнамаса құрамас, ұнамаса қарама командасы, командалар ұнамаса құр... Чикаго және ұнамаса қарама сахнаға. Қошеметтеріңізбен. Құрметті әділ қазалқасы, қазір сәл осы ойын туралы шағын қысқадан сұрайтып жүресіздер, және де өздеріңіздің ұпайларыңызды ұнаған командаға бересіздер. Ереке. Ал, армысыздар, құрметті көрермендер, құрметті жайдарманшылар, баршаларыңызға бүгінгі Премьер Лига ойындарына қош келдіңіздер. Көргенімізге қуаныштымыз. Жалпы енді екі команда жайлы қысқада пікір. Командалардан кінә көрейін десек, деңгей осы ма деп ойланып қалам. Себебі, білмеймін, редакторлардан бағыт жоқ па, сіздерден жалпы Қазақстанда болып жатқан мәселелерді қозғалатын сияқты шаруа, бүкіл халық түсінетін сияқты әзілдер ойналған жоқ. Сіздер бір төңірек, сол Теміртаудың төңірегінде қалып қойып жатсыздар. Ал ертеңгі күні басқа жаққа, басқа регионға баратын кезде сіздерде ешқандай әзіл болмай қалады. Сондықтан да сол жағынан бірінші қадам ретінде жұмыс жасап үйреніңіздер, құрметті командалар.
Басқа енді ойнау процестеріңіз бойынша, менен соңында ұпайымды берем, бірақ бүгін ұнамаса қарамадан қарағанда Чикагоның ойнау процесі ұтымдырақ болды. Қысқадан ұсқа, Нұрлан Атағатай. Ассалам алейкум, құрметті Теміртау. Жайдарман құтты болсын, бір шабалық соқ қойзандар олар. Отыр ойын. Рахмет. Жалпы қысқаны нұсқа айтатын болсақ, жігіттер жайдарманды жақсы көріп сүйіп ойнайық. Бір ма драйв жетіспеген сияқты болды. Жалпы әзілдің сапасына келсек, меніңше Чикаго бір қадам болсын жоғары болады деп ойлайм. Адивкаларыңыз күшті. Рахмет. Сосын тағы бір айта кететін нәрсе, редакторлық жұмыстар бойынша керісінше Чикаго емес, ұнамаса қарама бастап Чикаго аяқтаған кезде бұл бірінші жекпе-жекті ойын мүлде кішкене басқаша болар ма еді деген сияқты ой ғой. Алдағы уақытта сіздер соған жұмыс жасаңыздар. Сосын жігіттер, ұнамаса қарама ЭНТ-ны ұлттық бірыңғай тест айтып жатсыздар, актуалды шаруа ғой. Сол тычканы басында айтып әзірлетінде көрсеттіңдер да, артынша өтпей қалған біліп тұрсыңдар, оны қайтадан алып келудің қажеті жоқ. Бұл жерде сіздерде саморедактор болу керек еді негізі, мен жеке өзімнің ойым. Сосын командалар, сіздердің дайындықтарыңыз аз, неге? Себебі сахнада тұрып өздеріңіздің айтып жатқан әзілдеріңізді дұрыс түсінбей жатсыздар әлі. Мысалы Free Fire деген сияқты әзілдерді білмеймін жігіттер қайдан алып келгендеріңізді. Или өздеріңіз жазыңыздар ма, болмаса бір жерден штамбовать етіп алдыңыздар ма. Теміртаудың заводтарына асмыр жасап қажет емес сияқты. И соның артын сіздер мына тұста бір түрлі жауап кетеді салдыңыздар артын. Түсініксіз болып қалды. Әзілдің деңгейіне қарай көшейік жігіттер. Сіздер қайдан әзіл аласыздар, соны бағытына қарай үйренсеңіздер жақсы болатын еді. Гүлнұр Сағатовна. Сәлеметсіз бе? Талғат Нұралыұлы. Сәлеметсіздер ме? Мінекі бүгін бірінші рет қазылар алқасында отырмын. Сондықтан да мына алдын айтып өткен қазылар алқаларынан сөздерінен соң қосатын сөздерім көп емес. Сондықтан да мен бұл сайыста Чикаго беріп отырмын. Осы Теміртау қаласының әлеуметтік сұрақтары, тақырыптарын көп қолданды. Мен соған риза болдым. Рахмет. Чикаго бір команда, бір ұпай. Гүлнұр Сағатовна, ойын жалы қысқа айтып және де өзіңіздің ұпайыңызды беріп жіберсеңіз. Қайырлы күн, жайдарман сүйер қауым. Маған да бүгін Чикаго команда ұнап қалды. Чикаго 2-0. Бір ауыздан деп ойлаймын, Чикаго. Чикаго. Ереке. Рахмет. Ойын 4-0 болған жоқ, сондықтан ұнамаса қарама. Үш шебірі, Чикаго. Қош еміндіңіз. Келесі команда техникалық ақауларға байланысты. Рио командасы қазір өнер көрсететін болады. Теміртау қаласының намысын жақында 9-шы маусымда Балқашта қорғайтын команда Рио командасын қабыл алыңыздар. Ерғат, конкретно жол, мол, труба қашан жөнделеді? Әй, оу. Ол сұрақ оған емес қо? Енді кімге? Аша қағы. Қайырлы кеш, Теміртау! Қызап ойлап қыстырмадым, саған ұсырамын, мені қыстырмадым. Әй, жігіттер, бүгін жайдарман, жекпе-жек, қарсыластарымыздың. Бұйыртса. Кім олар? Жаңа шықты ғой бізбен бірге қарсылас. Қой. Әй, мен оларды Қарағандыдан келген флешмобиль билейтін балалар деп отырмын ғой. Әй, жігіттер, қараңдар, әділ қазыларға қараңдар. Керемет адамдар кегене. Жігіттер, Нұрлан ағамызды қараңдар. Керемет, керемет. Әй, Ернат ағамызды қараңдар. Кім ол? Танымайсың ба? Танымаймыз қой біз ол. Шын мен? Шын?
Аңыз ма не? Танымаймыз. Эй, жігіттер, жарай. Ол кісі Қарағанды лигасының директоры. Қой. Эй, жат жігіттер, мен сендерге бір жаңалық бар ғой. Қандай? Эй, мен жүріге отырсайын деп тұрмын. Қой, сей, ой-ой, сен жүріге отырсаң басымды кесіп берейін. Қой. Сенбеймін. Эй, отырамын деймін мен. Қой, сей. Эй, отырамын мен ана кісілер сияқты отырамын жүріге. Эй, ол жерде толық қой, жүрілер бәрі отыр. Кімнің орнына отырмақшысың? Түсінемін сен, ернат тұрғызып жібересің, бұл отыра саласың ба? Дұр-дұр-дұр. Залда қалып, мен түріме қарай өз түрлерін шүкіршілікке отырсыңдар ма? Енді осы тағдырыма жазған осы не істемеді. Мен де шүкіршілік қой мен түріме ше. А, красавчик бала сөзін де жалғастыра бер. Құрметті достар, жігіттер, сын болу керек. Дакан ойнау керек жігіттер. Қатты ойнау керек жігіттер, дакан ойнау керек. Сын болу керек, бұйыртса оны. Ұтсау керек бар ғой. Ұту керек. Сенің мөлдір көздерің еркелеп бір күлгенің. Сен жайшылық баба ұрып. Қарыз қашан қайтарасың? Эй, ағасы тоқтайды. Эй, анауға қайт қолды. Эй, айлаған соң қайтарамын ғой қарызды. Давай, давай. Эй, не өп көтті, құп көттіңдер ғой сендер. Эй, стоп. Кімінсің біраз кі бергіш? Эй, жігіттер! Эй, жігіттер! Бүгін ойын біздікі! Жігіттер, бүгін ойын біздікі! Бүгін ойын бар ғой! Эй! Эй! Эй, бүгін қарсыласымыз кім өзі? Бұйыртса. Кім? Бұйыртса. Кім олар? Армиядан келді ма, досым? Любоймен жекпе-жек шығам. Любоймен! Любоймен шығам деймін, кім? Үшеше болды ғой! Кім айтса оларды? Біспене, түшшш, олар қызда. Ә, өйсіп шабытын тайдырасындар ғой. Эй, жігіттер, бүгін ойынға кімді шақырған білесіздер ба? Эй, көмектесетін адам шақырдың ол. Эй, қарасаңдар. Здравствуйте, пацаны. Здравствуйте. Эй, Макс, сен орысша қатты білесің ғой, бар сөйлесейші ме? Здравствуйте. Здравствуй. Как ваш зовут? Атым сұрап жатыр. Айтсай атыңды енді. Меня зовут Максат. А я Алла. А вы здесь девушки? Э, қыздар бар ма дейді. Хэ? Қыздар не дей білейін ба? Енді ше командамыздағы жандаулеттің сөзімен бастаймыз. Жүрсе бір әшке, эй-ху-ху, эй-ху-ху! Сонымен көреміз, достар, Ерке Смахан Садикте. Сәлемет, Ерке, қалайсыз? Садикке қош келдіңіз. Маған, мына баланы алайыншы. Мына бала ма? Мына баласы красавчик қой қарасай. Мына ма? Қайықты красавчик деп, қығада келмейді ғой мына ғойшы. Мынаны алам деді ме, алам болды. Не істейсің оны, алсай мынаны. Мынаны алам болды, осыны алам. Мына алам, кетші. Кетші. Мана алам деді ме, алам болды осы. Еркес Мақан ба, жауылыста, арайыңыздан қайттыңызшы, нан алыңызсы, красавчик қо. Мен райымнан қайтпайым, алам деді ме, алам болды осы. Құры бар. Құрмет достар, ойнымыздың соңында өнерімізді көрсеткіміз келеді.
Теміртау қаласын өте қатты жақсы көреміз. Кез келген жерде Теміртау қаласын мақтап жүреміз. Теміртау қаласымен кез келген жерде мақтанатын Рио. Рахмет, Теміртау. Қарындасың байқаның ба? Пациентің екенізді. Сүйіп қалым бүргеміз. Деме маған өтенізің. Қарындасың байқаның ба? Пациентің екенізді. Алдарыңызды өнеріз өткен Рио командасы бір қошеметтеп қойсаңыздар. Бұйыртса командасы дайын деген сенімдеміз. Сахнаға бұйыртса командасын қошеметпен қабыл алыңыздар. Өй, не жарылды? Өй, білмеймін ғой, не жарылды? Сахна, шықпай жатып, сахнаны жар жатырып қоя. Әлде Алихан сен бауырын құрып тұрған. Жоқ, ей. Мәй, қыздар жігіттер, сен есіндер ба? Бағана бір жігіт келіп, қарындас, сіз Роза сияқты, сондай әдемісіз деді ғой. Өй бәй, саған ба? Өй бәй, өй бәй, өй бәй. Кім Розаны кактуспен шатастырып жүрген кәні кім? Мені? Мә! Менен де сұлу әдемі адам бар екен ғой. Номері бар ма? 8-7-7? Құрметті көрермендер, жаңа қазір алқасы күшке Ерғандаға 1-2 минут. Бірек меніміз алсам болмай, а? Алаң боп жауым жүрек, суғадына жүрек. Қашы! Құрауай, осы баяқтан айтамай жүрген сөзім бар еді. Бірақ та жоқ деген жауабымнан қорықтым. 5000 теңге бар ма қарсы? Жоқ, әрине. Онда қызым боласаш? Болмаймын, чотам. Тоқташ! Сен кімсің сахнаға шығып ап, қызым боласаш дейтін. Ачо моку тупу, экото моку тупу. Алихан, не айтып кеттің, қуасың ба сен? Қазір тренд болады ғой. Сен мені кім деп тұрсың? Мен асан пердешіппін. Ей, маған десең люстраш бол, бірақ ты не мейвайш права мои девушки, понятно? Ей, кетші. Кетсең өзің кет. Кет дейді ғой. Мир не крутится вокруг тебя. Орныңды біл. Құралай, сен мынаны таңдайсың ба, әлі мен таңдайсың ба? Өзің айтып едің ғой, тұқымым әрі болсын іші деп. Мұнау Қазбектің бір ашқасын ешін саған. Тұрған жоқпыз ба, әбірі бол. Ей, Алихан, сен әрі болсаң ана, Рионың жігіттері қандай сонда? Тоф, жігіттер, қыздар, қойындаршы. Осылай халықтың алдыңызда бір-бірімізден ұрсарсың, ертең халық қарап бетімізге күлмей ме? Не істей, жыламай шығар. Қойындаршы, сендерге ақыл айтып тұрған мен ақымақ. Ақымақ болсаң неменеге ақыл айтасың ет? Қай жерге өтік? Бірәтшіка, бокстас көреміз ба? Бірақ рубица етші, проходқа кіре бермеш! Ендеше ойнымыздың басын апушкаларын бейлерімен басаймыз. Привет, балабандар. Алимент қашан төлейсің? Хабарлам. Қайда ақсаған алимент? Қуасың ба сен? Ой, кешіріңдерші, қателесіп кеттім ғой. Сонымен тамашалаймыз арқадағы тұз. Білейін, біреудің арқасында өмір сүріп, нада ел ғой. Сонымен көреміз әжесі немересіне ертек айтуда.
Әже, әже. Ау, балам. Маған анау Рио бұйыртсаны 4-ден өл қылып, жеңді деген ертегін айтып беріңізші. Өй, балам, бұл ертег емес, бұл фантастика ғой. Әр қарай жалғастырамыз, Александр Пушкин соғыста. Александр Пушкин, Пушкин! Бауырса ертегісі, на самом деле. Эй, шәлөу. Әу, кемпірім. Эй, бауырса, тему кетті өфтем. Ну, не говори, не говори. Бәріміз білет шығармыз. Тамашалайық. 2017-2018 ол трендтері. Бұл жай ғой? Жігіттер деп болмай кесіріңдер, секреттарыңды аш жердің ба? Қыздар, біз бір нәрсені ұмыттық. Не ұмыттың? Анау Геннадий Головкиннің соңғы бойын көрдіңдер ма? Сонда Сауль Альварес Геннадий Головкинға кім болды? Қарсылас болды. Біз қарсылас туралы ұмыттық қой. Әй, қарсылас демекші, анау құрама емес бая, қатыр денелер. Үрі, сақалдар өсік біткен, е? Я, солар ғой. Ей, олар туралы айтпай қойқшы, құралай, таста. Сахнада өнер көрсеткен, мороженеді нанмен жейтін, бұйыртса құрамасы. Рахмет, Теміртау. Ты всегда на позитиве, всегда очень красиво. Строго с вами стили, сногсшибательная дива. Алдарыңызды өнер көрсеткен кішкене қобалжыған команда, бірақ сонда да ойынның соңына дейін ойнап шыққан бұйыртса командасына бір қошеметтеп қойсаңыздар. Ал енді бұйыртса және Рио сахнаға. Команда жайлы шағын қысқа, ереке. Құрметтен, Свет. Жақып берем ай, Свет қош берсе бір. Өйткені, мен командалар дұрыс көре алмай отырмын негізі. Көрермендер Свет алып тұрған күшті ма, әлде өшіп тұрған жақсы ма? А то өшіп тұрса, кино румда тұрған сияқты кесінсе. Жай, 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 осындай азылар бар. Өтті ма? Командалар, жалпы, білмеймін негізі, мен дайындық жоқ деп ойлаймын, солдықтан сіздер осылай өнер көрсетіп жатсыздар. Егер дайындықтарыңыз болса, мүлдем басқаша өнер көрсетер ме едіңіздер. Бүгін қарағандылық топтар емес, керісінше теміртаулық топтар басым ұра ойнап жатыр, сол үшін бір қолсау қошемет жасап қояйық. Бұл басым ұра ойнап жатыр дегенім, өте керемет ойнап жатыр дегенім емес, салыстырмалы тұрғыда өзінің қарсыласынан қарағанда басым ұра ойнап жатыр деген сөзім. Құрметті жігіттер, жалпы ойынға плагиат әзілдерді әкеліп, редакторды алдап кету процесін доғарайық. Алдағы уақытта мен сіздерді көріп, біліп жүретін болсам, осы жағынан жұмыс жасалу керек деп сұраймын. Өкілдіктен Теміртау қаласының Жайдарман лигасынан. Сосын тағы бір айта кететін нәрсе, жігіттер, біз жайлы болмаса қазір алқаш жайлы әзіл айтып жатсыздар ғой, соңын аяқтаңыздар, сіздер аяқтамай пафс ретінде просто так айта салды, ол кісі бізге авторитет емес деген сияқты әңгімеге келетін болсаңдар, онда дәлел тұрғыда алып келіңдер әзілдеріңді, жақсы ма? Егер жай просто дәлел болмайтын болса, оны әрмен қарай әзіл ғып әкелудің қажеті жоқ. Сіздерге ескертіп, және де қатты айтып келіп тұр осындай мәселелерді қолғалсаңыздар. Сосын Рио командасын соңында мысалы Дон Браун шығардыңыздар, просто жай фон ретінде шығарып тұрсаңыздар, онда Дон Браун шығарып қажет емес, оны анық жақтан
таперді қойып бере алады. Сондықтан сол жағына қарай кішкене жұмыс жасайықшы. Құрметті редакторлар, әсіресе сіздерге бұйыртса командасы. Мен ойлаймын, біздің ноутбугымыз істемей қалды да, біз екінші шықтық, отымдырақ боламыз деген сияқты әңгіме болмасын мынау жерде. Керісінше сіздер осы ұқыпты дайындалмағандарыңыз үшін қазір біз қазылар алқасы ұпай бергіміз де келмей тұр. Себебі сіздердің музыканттарыңыз дұрыс музыка қойған жоқ, сосын сіздер сахнада, сахнаның артында сөйлеп, халықты просто күлдірттіңіздер болды. Басқа түк істеген жоқсыздар. Сіздер КВН ойнаған жоқсыздар бүгін, ренжімеңіздер. Мен оны ашық, әрі өзім жеке пікірім ретінде айтып отырмын. Рахмет, құрмет командалар. Бұл жерде осы екі команда жалпы осы ойында сұрақ көбінесе редакторларға қойылу керек деп ойлаймын. Жалпы командалар, құрметті көрермендер, осынша қаншама халық келді, сіздердің ойындарыңызды көреміз деп, сіздер де халықты сыйлап, жақсылап ойын көрсету керек еді деп ойлаймын. Ал қысқаша айтатын болсақ, маған Рионың Кодада музыкасы ұнады. Абивкалары жақсы. Ал Бұйыртса командасы Қарағандыдан келген, менің ойымша техникалық ақаулар жақсы болды, ойында ашып берген Рио командасы әдемі жапқан деп ойлаймын. Темппен, драйппен Рионың адипкасына, Бұйыртсаның әніне бейіне рахмет деп айтайық үлкен. Сондықтан құрметті командалар, халық сыйлайық, халық көруге келді, сіздер жақсы дайындалыңыздар. Рахмет. Ойын жайлы. Талғат Нұралыұлы. Ал мына Ерқанат қобалжыған команда деп Бұйыртса командасын айтса да, мен Бұйыртса командасын қолдаймын. Рахмет сіздерге. Гүлнар Сағатовна. Ну я не такой жесткий критик, как мои коллеги. Я просто сижу, наслаждаюсь игрой. Рио. Рио команда, да. Мне понравилось сейчас больше. Ал енді өздеріңіз ұпайларыңызды, Ереке. Ұпай саны бойынша мен соңын жаңағыдай үктеп-үктеп қалғым келмейді, сол себептен бірден айтайын. Бүгін басым бірақ Рио. Ұпайымды Риоға берем. Талғат Нұралы, өзіңіздің ұпайыңызды. Бұйыртса. Гүлнар Сағатовна, өзіңіздің ұпайыңызды. Рио. Рио, 2-1. Рахмет, екі команда біреу жоғары төмен түрде айта алмаймын, ойын тең болды, Бұйыртса. 2-2, осымен А тобы өз ойын аяқталды. Командаларға рахмет, қошемет деп қойсаңыздар. Енді Б тобына көшсек. Теміртау жоғарғы, Теміртау номер 4-ші жалпы білім орта мектебінің намысын қорғау жүрген бүгін екінші ойындары Куабол командасы. Және де олардың қарсыластары Тербел командасы. Ау, аманда соңдыр. Аманда солсын қазір. Мен Тербел командан айтатын сөзім, ойында қарсылас болсақ та өмірде дос болайық. Құрметті Куабол, қанша жарыссақ та мына жерде беспредел жара, жара қыл жүрмейік. Және де Астанадан келген менің сүйікті құрамам командасы. Олардың қарсыластары халық чемпионы маусымашардың еркіндік командасы. Так. Так, так. Так, еркіндік, сендер кішкентай ара болсаңдар, біз үлкен айымыз, балдарыңды жейміз. Құрметті MSQ, балыңды жемеш, бал өзімізге керек. Құрметті
Алайда ойында бастайтын, Б тобының ойын бастайтын, номер 4-ші жалпы білім беру орта мектебінің намысын қорғайтын Куабол командасы. Қабылдаңыздар. Қазақ атам айтпақшы, қыздың нәзі қырық адамды мас қылған. Алдарыңызда 160 адамның жанарын жаулауға келген Куабол қыздар командасы. Армысың Теміртау? Жамарауыттай жанып жүрегімді шоқтай қарып сұлуларды көргенімде жаным тағы таппай қалып нанарай. Қыздар, шыға сала қарсыластар туға айтпадық па? Айтайық. Қарсыластар кіміз? Ой, ана өкпелері қара қазандай, қыздары бар құрама емес па? Қандай? Қара қазандай. Шыға сала, адына раскі, темегі деп, қақты тұтат жүретін қарама ғой? Я. Қыздар, бізбен қарсы ойнайын деп жүрген термелдің қыздары ма не? Олар қыздар емес қой? Аға? Я, қыздар, я, дұрыс. Бәсе, кіші ғана жайдарман болған кезде артымыздан қалмай, сендер күшті ойнайды екен, сендер бізді командаларыңа алыңдаршы жалынып жүрген қыздар ғой. Қыздар, қарсыластар туралы айта береміз ба? Оданша Теміртаудың өзекті мәселесін қозғайық. Қозғайық, айтайық. Осы Теміртауда неге жаз басталғы сайын адам жынын шығап ше, ыстық суды өшіріп ұстайды? Соны айтам, бірақ қыздар мен жауабын білем. Теміртауда ыстық су қымбат тұрады дейді. Мысалы, бірақ біз қолданамыз титан мен ыстық су көк болу үшін. Бізде де бар ғой ол? Бізде де бар. Әлия, шоғата үндемей қалдың ғой? Қыздар, сендердің ыстық сулары маған не қатысы бар? Ыстық су қатты қажет болып бара жатса, тифаль мен мұздай суды араластырып жұтып береміз. Рахмет. Қыздар, тағы да бір өзекті мәселе. Мысалы, жақында біздің Қазақстан мен Қытайдың шекарасында визасыз өту рұқсат етілді. Бұл не? Сонда біздің Қазақстанға қытайлар емін-еркін кіріп шығып жүре береді. Менің ойым жақында қытайлар біздің Қазақстанға қала салып алатын сияқты. Ал енді біздің қазақтың қара домалақ жігіттерінің құлағына алтын сырға, ертең бізді 5-10 жылдан кейін жоғалтып алмаңыздар. Өзбекстан шекарасын қашан ашады екен? Неғып? Өзбектің бір баласын ұстап алып, бітпей алған бір екі стройкам бар еді. Қыздар мен Абидам бар. Кімге? Ерғанатқа. Қандай? Қараңдаршы. Бөлектің жаңадан ашылып отырған командаға жәлден айтасындар. Сол жалпы жеке мен үшін бұлай жаңадан ашылған командалардың бірі ол өзгеше командасы болды жаңа мектеп өзіміз. Жоқ, маған ұнаған негізінде тәжірибелі команда болғаннан кейін жас командалар тоже көп болды ұнады. Куабол. Әдемі ойнап шықты, ешқандай бір несіз артықсыз редакторлар ойындарында көрсеткен кезде жақсы әдемі ойнады. Жоқ, жалпы қазір қуантатын жайттың бірі қазір қыздардың командасы алдыңғы жылы сезонда вообще жоқ болса, қазір таңда қыздар командасы өте көп. Мысалға, Айналайын командасы, Өзгеше командасы, Амазонка командасы, Куабол. Ол 5-6 команда қыздардың командасы. Ирина Таға, мынау не енді? Көзімізге шөп шалып жүрсіз ба? Қазақ атам айтпақшы, өзге қыздың бәрін біл, өз қызыңды құрметте деген. Куаболдың ой Ерғанатта, Ерғанаттың ой Өзгешеде деген. Ерғанатты қанша бақсаң да Өзгеше қарап ұлыт деген. Куабол жылатып айтады, Өзгеше күлдіртіп айтады. Ерғанатаға, осыдан кейін қалай өмір сүріп жүрсіз? Қыздар, осыдан кейін Ерғанатаға басқа қыздармен сөйлесуді тоқтатып, тек қана өзімен сөйлесіп кетсең, ә? Сондайдым. Ой, қайтесіңдер оны? Жүре берсің сол қыздармен араласып. Қара көз қуасың ба, қайт келе берсің, қайт кейін Ерғанаттың берекесі бар дейді. Қыздар,
осы ойыннан алмай қалсақ бар емес па? Ана тербелді командасының гараждарына артына апарып, прогибке лақтырып, малдарын шығарып теуіп, апперкот, апперкот пен құрып, диасын сақалан, диасын сақалан. Диасын сақалан құрып ұста. Жара, жара, бес предел. Әділғазылар, сіздерге айтатынымыз, егер де сіздер тербел командасының дін аман қалған қаласаңыздар, бізге осы ойында орын беріңіздер. Сіздердің қалаңызды университетке қуа бол қыздар командасы. Рахмет, Теміртау! Рахмет! Алдарыңызда өнер көрсеткен менің сүйікті құрамам куә бол командастар қошеметтеп қойсаңыздар. Және олардың қарсыластары тербел командасына бір қошеметтеп қойыңыздар. Жігіттер, жаз келіп, ахотаға шығып жатсыңдар ма? Негізіше осы бүкіл жігіттердің атынан сөйлей алам. Біз жігіттер жаз келгенде далаға шыққымыз келмей қалады ғой. Үйде отыра бергіміз келеді. Далаға деген жиланиямыз болмайды ғой. Неге? Просто жазда қыздар қысқа келеді қысқа. Тербел, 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 тербел. Бүгін жайдарман. Жаңа қарындаш, қыздар тәртіпті болу үшін, мысалға мына Ерғанат ағамыздан тәрбие алсаңдар болады. Қандай өнегелі, тәртіпті, тұрысының өз әдемі, басында кредиті жоқ. Үй ішінен вообще ұрыс естімеген. Міне, тәртіпті боламын десеңдер, Ерғанат ағамыздан тәртіп алыңдар. Ол болмай жатса, қазылар арқасында отқан Ернат ағамыздан үлгі алмайсыңдар ма? Енді олардың да тәрбиесі ойыншық емес қой, кім көрінгенден ала беретін. Тербел, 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 тербел. Оны қоя берсеңдер, осы Теміртаудан қандай танымал адамдар шыққан өзі? Мен осы үйде отырып асықпай зерттедімше, жалпы біздің Теміртау қаласынан танымал адамдар шықпапты ғой. Өзі екеуі ғана екен ғой, оның біреуі Понтий Жорабеков, біреуі Тимур Омаров. Осы екеуінен басқа Теміртаудан танымал адамдар шықпапты. Сосын өткенде ана, йом, мен осы жерде алжып кеттім. Бітті, ойыннан кейін қолымызды қайырды, полиция алып кетті, екі адам шықты деп айтып қойыппын ғой. Тағы бір ұлы танымал Теміртаудың атын танытқан киелі адамды айтуға ұмытып кетіппін ғой мен. Кім болды со мен? Арман Қарынсауды айтуға ұмытып кетіппін. Тербел, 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 тербел. Бүгін тағы жігіттер туралы айтамыз ба? Неге айтпасқа? Жігіттер, сендер сондайсыңдар, қыздар тек керектеріңе ғана пайдаланасыңдар. Сендерге қыздар шегіп-шегіп тастап кететін адырасқа емес қой. Үйленетін, бақытты болатын қыз керек дейсіңдерді, сол қызды дайвенчиктан іздейсіңдер ғой. Ұзын киетін, ұзын киетін, орамал тағатын қызға қызығасыңдарды, инстасамканың музыкасына билеген қызға лайк басасыңдар ғой. Жігіттер, мир не крутится вокруг вас, жолдарыңды майламай, өздеріне лайықты қыз таңдаңдар. Тербел, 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 тербел. Еуіз қандай түсті көлек кей басынан, не түсі сар ма, жасыл ма? Ой, Айка, глаза проверка сделай. Оны қоя беріндерш, мен бүгін әпкемен қат тұрысып қалдым. Бір-бірімізбен қырылы, бір-бірімізге ұтыстар лақтырып, тіпті шашымызды жұлуға дейін бардық қой? Шаштарыңды жұлуға дейін баратында не болды сонша? Маған пельмен әкелдеген Макси Чай әке қойыппын ғой. Ендеше пельмен мен Макси Чайды шатастырып жүрген тербел құрамасы кеттік. Сонымен көреміз достар, атақты әнші қарай кесек, сәл сатқын болса қалай болар екен? Сатып кетем. Сонымен көреміз, 5 жыл иман болған ағамыз таксист болса қалай болады?
Ага, қандай жолмен кетіп баратырмыз? Түзі жолмен қарындасым, түзі жолмен. Сізге наличкамен ба или каспи ма? Маған төлеу үшін қарындасым, платежіға кіресің, қарекет қор дегенге 500 теңге салып жібересің. Таусылмай, таусылмай, жүрегім қиған қосылмай, қосылмай. Соны мен көреміз Нұртас Атамбай үйінде. Нұртас Атамбай ма? Атамбай, Атамбай. Таусылмай, таусылмай, жүрегім қиған қосылмай, қосылмай. Соны мен көреміз бағанағы атақты әнші қарекесек, енді сәл убийца, жауыз болса қалай болар екен? Атып кетем. Таусылмай, таусылмай, жүрегім қиған қосылмай, қосылмай. Айналып кеткен басылмай, басылмай. Сонымен көреміз вино ұрлап сотталған бала. Виноват. Ай-ай-ай-ай-ай, сүйіп қалып үркемсің. Тебе маған бөтенсің. Қарындасың байқаның ба? Бал сөйтім екенсің. Өзі бүгінгі ойындағы біздің қарсыласымыз қандай команда өзі? Үстеріне қап қарауы поражениеларына дайындалып не киіп алған өзі? Кім өзі танисыңдар ма? Қандай қыздар олар? Біз ал әңгімең бар ма не? Не болды сонша? Жай интерес қуалап жатырмыз, болмай ма не? Болмай. Сіздердің алдыңызда өнер көрсеткен интерес қуалайтын тербер қалмаса және олардың өмірдегі достары Куабо командасы. Рахмет. Алдарыңызда өнер көрсеткен тербел командасы Куабол тербел сахнаға. Қошеметтеріңізбен. Рахмет. Рахмет. Құрметті командалар, тербел командасы. Адвивкаларыңыз күшті. Тербел деген бар ғой. Керемет. Рахмет. Сосын мынау қаракесік әнші болмаса, сіздерде сценарий болмауы да мүмкін еді. Ол да бар. Және де айта кететін құрметті тербел командасы. Әділ қазылармен әзілдесеңіздер, әзілдесіңіздер. Бұл редактордың қатесі деп ойлаймын. Жеке басқа тоқталып, ол кісілерге егер шын мәнісінде халықты күлдіретін әзілдеріңіз болмаса, керек емес. Жақсы ғой, бір айта кететін редакторлардың құлағына да алтын сырға. Куабол командасының ойыны куәгер болдым. Жайдарман көрсеткендеріңіз үшін үлкен рахмет сіздерге. Және де айта кететін өзбек жігіт деген бір әзіл болды, стройкамызды бітіріп алайық деген. Қазақ жігіттердің басын айналдырып, сол стройканы бітіріп алыңыздар. Гүлнұр Сағатовна. Маған да бір ремонтный бригада қажет. Куабол. Талғат Нұралыұлы, ойын жайлы. Ал, мынау тербел командасы аман қалсын деп, Куабол жақсысын. Ереке, ойын жайлы. Опайларыңызды мен пікір айтып болғаннан кейін, мен енді бір жақ, мына жақта бұл жерге беріліп қойды. Опайды Куаболға беріп жатыр. Рахмет қыздар, жалпы екінші Б тобын баса бергендеріңізге өте тамаша бастама. Бір қуантатын жағдай, басқа топтардан қараған кезде өзгешелік танытып, әзілді айту, әзілдің манерасында жақсы көрсету, болып жатқан мәселелерді қозғау арқылы әзіл дегендерің үшін көп рахмет. Жаңағы бірінші границамыз ашылып, Қытаймен болып жатқан ситуацияның артын өзбекке алып келіп, стройка бітіріп алды деген сөз қорытындысы ғой айтып жатқан. Сондай әзілдеріңізге рахмет. Чос ойнайды екенсіздер, біздің тілмен айтқан кезде чостарыңыздан таймаңыздар, сол бағытта ойнай беріңіздер КВМ-да. Бірақ сәл кішкене тағы да ұқып тұрақ дайындыққа кіріссек, қыздар алдағы уақытта сіздерден өте жақсы команда шығады. Еліктеулеріңіз бар, еліктеулеріңізді өздеріңіздің шынайы күлдірте алатын әзілдеріңізге алып келіңіздер. Түбі соған жетсе, сіздерден өте жақсы команда шығады. Енді тербел деген командасына отбивкасы жақсы, бірақ сол отбивкаға бола команданың атын ұстап жүре беруде ол бір қате ұғым және де шешім деп ойлаймын мен өзім. Алдағы уақытта сіздер егер
қандай команда дейтін болса, тербел десе, а, осы Абивкаға бола тербел ұжырма деген сұрақ туындайды. Басқалардың бәрі солай айтып жатыр да, мысалға, сол себепті айтып жатырмын сіздерге. Алда уақыттарда енді өздеріңіз көресіздер қалай болатынын. Бірақ ойын бағыты бойынша бүгінгі жекпе-жекте сіздер куәболдан алдыңғы қатарға шығып кете алмадыңыздар. Қозғап жатқан мәселелеріңіз ешқайсысы қатты күлкілі болмай қалды. Оны халық та көріп тұр деген ойдамын. Сол жалпы айтайын деген, мен де жеке басқа әзіл деп жатырсыздар ғой, мен жаңа да айтып жатырмын ғой, сіздер қазір алқасына әзілдесіңдер. Факт бар, мәселе болатын болса, әзілдесіп айта берсеңіздер болады жігіттер. Бірақ жеке мысалға біреуді мақтап, біреуді жамандап, әзі мен лично өзіме айтып тұрған мәселе болғаннан кейін айтып тұрмын сендерге жігіттер. Есімі қалай бұл жігіттің? Диас. Өзіңнің істеп жатқан жұмысыңа өзің ұқыпты болшы. Бұл жерде, бұл ойында, осы алаңда сен әзіл ойнап жатсың, түсінікті. Бірақ сені басқа жақта да алаң күтіп тұр. Егер сен сол жаққа барып дәлелдеп, болмаса осы алаңда өзіңнің ең жақсы әзілдей алатын адам екенін дәлелдесең, пожалуйста, кімге қалай әзілдесің келеді, соны әзілдесің. Пример, мен саған ату сияқты айта салайын, атудың жігіттері любой Есен ағаға болмаса басқасына сияқты әзілдеседі ғой. Бірақ олар сол неге дәрежеге жеткен. Сондықтан мен саған солай айтқым келеді алдағы уақытта. Жеке басыма басқа болмаса да лишний маған ондай әңгіме айтпай қойыңдаршы, жақсы ма? Рахмет. Ұпай ойланатын ештеңе жоқ, куә бол. Куә бол, бірден ал. Күлдірсек атыны. Куә бол бұл кісінің де. Куә бол. Куә бол. Куә бол. 4-0 есебімен куә бол. Куә бол командасы жеңісті. Ал біз әрмен қарай жалғастырамыз. Бұл тобының соңғы жұбы Астанадан келген қонақтарымыз, менің сүйікті құрамам командасы MSQ. Қабыл алыңыздар. Қошеметпен. Екі ханы бар хандық. Ертең сімені сен ғой, ә? Кеш жарық темір тұр! Ей, жігіттер маған мынау қала мүлдем ұнаған жоқ. Не үшін? Неге? Ей, өзің қарашы, не қала бәрі түтін-түтін зауыттар салып саған қалған жоқ? Ондайды айтпа, мына халықтың көзінше айтуға болмайды ондай. Ей, халық ести берсін, сіздегі билік естісе болған емес па? Ей, естісе де дым шешіліп жатқан жоқ қой. Ей, оның өзінің жақсы жақтары бар ғой. Қандай жақсы жағы бар? Ойлайсың, айдалыпта туыласың, осында 4 жыл кеп оқисың. Сөйтіп. 2 жыл жұмыс істеп, президент болып кетесің. Президент болмайтын болмын жігіттер. Неге президент болған демес па? Гарантиясы 30 жыл ғой. Ә, жігіттер жаңалық дейсіңдер ма? Қандай жаңалық ол? Министрлер Однораскімен күресуге өздері кірісіп жатыр екен. Енді сатылмайды. Өкінішті. Жігіттер неге шек көргенсіңдер ма? Жоқ, ей. Көрдік қой енді шек. Қалай екен тебемеген? Батя тура мына жерден тепті ғой. Ол жай, ананы естіңдер ма, Қытай мен Қазақстан арасында визасыз режим қосылды. Олар әдістеп отыр. Неге әдістеп отыр? Ойлашы, осыған дейін Өзбекстан, Қырғызстан, Қытайға, Өзбекстан, Қырғызстан, Ресейге визасыз кіре беретін еді қой. Енді митинг болған жан жаққа қашайын деп отыр олар. Қой. Көріп кел ағамыз дүкенде. Сырмыцы не керек? Таусылып қалды ма не үшін? Жыланнан ұтылып қалған кенгуру. Рубинцы дедің, біреу бар ма, рубинцы дедің. Күрес дайында уақыт жоқ қой. Белім айтпайтын келін. Оу, айт келін, ау, айт келін, қайна таңа бір сәлем. Let's try it. Соғыстағы әншілер.
жігіттер, сендер ма әншілер? Иә, біз ғой. Осы анау алтыншы ротаға бір рухтандыратын әншілер керек болып отыр. Иә, барамыз ғой, сол баяғы балаға. Бірақ алдажанда бір дәмесе болып мина басып кетсеңдер мен жауап бермеймін. Аға, оны үйреніп қалыпты. Мақсатына жете алмай жүрген депутат. Мақсат, кетем мен, кетем. Әрбір сыныпта осындай қыз болатын. Так, балалар, отырыңдар. Айдана, тұр орнынан. Не ана басыңдағы шешсейші ана жақпын? Апай ол бас киім, шеше алмай бас бітте кеткен. Тойдағы болған оқиға. Муха, жіберші, мен балалар сәлін өзіңе. Муха, Муха өзі. Қол ұзын бала көшеде. О, астан өлт маға, сағат айт жүресті. О, жоқтан қырш. Құлағы естімейтін тұшқан. Мяу. Құлағы естімейтін. Мяу. Мяу. Мына көзде көрмейді екен ғой. Сіздердің алдарыңызда өнер көрсеткен Астана қаласы Евразия гуманитарлық институтының жоғары колледжі. MSQ, менің сүйікті құрамам. Рахмет, Теміртау. Алдарыңызда өнер көрсеткен MSQ, менің сүйікті құрамам. Қошеметті қойыңыздар. Ал енді келесі ол өнер көрсететін және бүгінгі ойынды тәмамдайтын еркінді құрамасы бар. Қошеметті қойыңыздар. Ойлығырлы жерлерден ұтқып, ұтқып. Айшуақ, менің қонжығым боласын ба? Менің пупсигім боласын ба? Егер де мені көтер алсан, әрине боламын. Қайырлы кеш, Теміртау! Өй, Алихан, сен не, ойын басталмай жатып, бұтына жүріп қойдың ба? Әлде, памперсінді кемегенсің ба? Біле білсең, болар бала боғынан. Ал біз болатын баламыз, ал Санжар болмайтын бала. Неге? Себебі памперсің кемеген ғой, қайта күн жылы тескеп кеткен шар, я Санжар? Қыздар жүгістер, осы асқа таймаған бетіп, три в одном кофесін жақсы көреді ғой деме? Неге? Енді өздерің қарасандар, бірінші маусым күні, жазын алғашқы күні, балаларды қорғау күні, содан соң қоңырау, триват нон болмағанда не болды мынау? Біз не демалатынымызды, не сабақ оқитынымызды білмей қалдық қой? Асқат ағай, бізге бір-бір гарелдан алып беріңізші. Хотя бы бір чупа-чус беріңіздерші. Сырттарынан қарап отырып, ойындарынан қарным ашып кетті. Ту, Айшуақ, и так та сен жол бойы қанымызды ішкеген жоқсың ба, сол жетпей ма саған? Сен немен мен ұрсығын кеп тұрма, сонда мен толықпын ғой, я? Мене нечего терять. Екі баламды аламында түркініме кетем. Тез болыңдар! Ту, мама, қойш ойнайықшы. Олай болса тап-тап-тап-таз еркін тұқамын. Шап бойты бар, айда, айда! Балалығы қалмаған әкім. Тың, сәуле,
мені соскымды көрмі соск. Жұндос болсан айт жұрғын, қайырна мен ағайын. Қайарудың жүрегінде үміт отын жағайын. Қайарудың жүрегінде үміт отын жағайын. Қазіргі туған күнде құлақтан тарту сәнге айналды. Ендіше көреміз, зашы 98-ге келген апасының құлағын тартам деп, құлағын жұлып алған бала. Өй, апа, бәрі бір құлағыңыз естімейді ғой. Я, пенсияны кешіктіріп атыр. Жұндос болсаң айт жұрғын, қайырна мен ағайын. Қайарудың жүрегінде үміт отын жағайын. Қайарудың жүрегінде үміт отын жағайын. Жұндос болсаң айт жұрғын, қайырна мен ағайын. Біре білет, ой. Егер человек паук таксист болса. Ағай, каспин зәттеніші. 8771. 73-768. Пауқ чы деп шыға ма? Я. Тоқта. Оң алақтырма. Мені наған алақтыр. 8771, 199, 1681. Женщина кошка, ол кім? Мен әйелім ғой, просто мейкі блокта. Жұндыз болсаң айт жұрғын, қайырна мен ағайын. Қайарудың жүрегінде үміт отын жағайын. Қайарудың жүрегінде үміт отын жағайын. Жұндыз болсаң айт жұрғын, қайырна мен ағайын. Біреу білмейді. Біздің ауылда опера бар. Сонымен Еркіндік ауылындағы опера. Біздің папа іш болса, операны жыртады. Жұндыз болсаң айт жұрғын, қайырна мен ағайын. Қайарудың жүрегінде үміт отын жағайын. Қайарудың жүрегінде үміт отын жағайын. Жұндыз болсаң айт жұрғын. Мектеп кезде сыныпта бір балаға, бір қызға ғашық болғанда дәл осылай білдіріп қоятынбыз. Ал балалар күн мен тақырыпты жазып отырыңдар. Кәусар. Не? Мен сені жақсы көремін. Мен сөйлесірген жігітім бар. Қойш. О, Кәусар. Ау. Мен сені жақсы көремін. Мен жігітім бар. Немене бәрі? Айшуақ. Ау. Мен сені жақсы көремін. Құмаш, мен екі балам бар ғой. Немене бәрі? Бәрін ерте жақсыдан кетіп қоясыңдар ма? О, апай. Ау. Мен сені жақсы көремін. Қойш, мен де сені жақсы көремін. Апай, негізі мен прикол ретінде айтқанмын бар ғой. Шын айтам. Апай, мен сізге прикол ретінде айтқанмын ғой. Сіз мен үлкенсіз ғой, прикол демейсіз. Жарайды, жылама, ойнап айтам. Точно ма? Точно. Өй, Санжар, болып жыламасың? Қазір мен сен екі жігітім болсы үш. Құрметті әділқазылар және көрермендер, бізге баға қояр кезде бізді кішкентай ғой, бала ғой демей қойыңыздар. Біз ауылда боқ шығарамыз, аңға шығамыз, әтештерді төбелестіреміз. Сондықтан да біз аямай жоғары бағадан беріңіздер. Сіздермен болған Еркіндік құрамасы! Ауылға барам, бәрі де туыс ел жақын. Бәрекелді, алдарыңызда өнер көрсеткен Еркіндік командасына қошеметтеп қойыңыздар тағы да. Командалар ортаға. Осы ойын туралы қысқадан қысқа айтып жіберсеңіз, Ереке. Ал құрметті командалар, екі команда да жаман емес, жақсы, бірақ бүгін екі команданың біреуінен мен білмеймін, MSQ деген команданы алғашқы рет көріп тұрмын, бірақ алдағы уақытта әлі танысатын шығармыз деген ойдамын. Бірақ енді сіздерді алып кетер ештеңе жоқ, сол КВН-нің классикалық форматында өздеріңіздің деңгейлеріңізде әзіл ойнап бердіңіздер. Ал Еркіндік құрамасы бүгін алдағы ойындарынан қарағанда бүгінгі ойында өздеріне өздері ұтылып қалып тұр. Егер MSG командасы
өздерін бүгін сәтті көрсеткен кезде бәлкім еркіндіктен асып түсірмедіңіздер деген ой. Жалпы командалар енді ойын соңына жауап жатқандарыңызға көп рахмет, бірақ еркіндік сияқты командаларды ойын соңын жаптырту өте қателік деп білемін, өйткені мектептің балалары ғой, ортасына немесе басқа бір-екі қатарға қойып жүрген кезде бұл топ ойынның өту процесін мүлдем басқаша өзгертіп жүрер ме еді деген менде ой. Бұны енді редакторлар жұмыстарына алдын ала айтып жатыр, алдағы уақытта осымен жұмыс жасаса. Еркіндік командасы, еркін ойнап бергендеріңіз үшін көп рахмет. MSG алдағы уақытта сіздерден жақсы ойын күтеміз. Бұлан атағатай. Е командадар үлкен рахмет. Ерекше алғысы Масынадан келген командаға. Ақпарат жинағансыздар. Теміртау таялы керемет әлеуметтік сұрақтарды көтердіңіздер. Заводтар, экология. Дайындалғандарыңыз үшін үлкен рахмет. Ерекең айтқандай классикалық команда, әзілдеріңіз бәрі күлкілі. Қандай жағдай болмасын, қонақта ойнау әрқашанда қиын. Сол қиындыққа қарамай керемет ойын көрсеткен үшін Арсенал команда бірді қол шапалақ. Рахмет. Және де Теміртау халқының жалпы жайдарман қарағандының сүйіктісіне айналған еркіндік құрамасы кішкентай ғана бүлдіршіндер, үлкен рахмет. Енді алдағы ойындарды көрген жоқпын, мен осында бір үлкен бір еркіндікті көрсем деген бір махаббатпен келгем. Жалпы жақсы ойын болды деп ойлаймын. Екі командаға үлкен алғыс. Отбивкаларыңыз онша емес десе. Рахмет үлкен. Гүлнұр Сағатовна. Талғат Нұралыұлы. Ал екі командаға да үлкен рахмет. Өте ашық, қызықты ойын көрсетті. Бірақ, еркіндік команда, еркін ойнап, кішкене көңілімнен шықты, деп айсам. Гүлнұр Сағатовна, ойын жалайтып және балыңыз берсеңіз, ұпайыңызды. Еркіндік командасынан бір бал. Да, бұл кісі бірден бал берем деп жатыр, еркіндік командасына бір бал. Сізде? Еркіндік командасы. Еркіндік, 2-0. Рахмет. Астанадан келген командалар, ренжімеңіздер. Негізі жалпы менің ой түсінігімде, егер бұл ойын Астана өткен кезде дәл осындай қошеметке ие болатын еді деп ойлаймын. Негізі Астанадан келген команда. Бір қолдау жіберейік Теміртау. Енді рахмет. Өз дауысымда, рахмет. Өз дауысымда еркіндікке беремін. Ренжімеңіздер. Рахмет, Нұрланат, бұл жерде сенің пікіріңе мен керісінше қарсы шығайын деп тұрмын, ол Астанада болған кезде басқаша болатын. Сіздер енді әзілдесе алмасаңыздар, әзілдеріңіз деңгейі жетпей жатса, онда көрермен кінәлі емес оған. Көрермен біздікі жақсы екен деп, көрермен түсінем, бұл алдыңғы бұрын болып кеткен ойындарда еркіндікті бір жақсы симпатиямен қабылдап қалды ғой. Сол қабылдаған күймен бұлар тағы да содан ойын күтті негізі. Бірақ еркіндік оны сәл болса да ақтай алмай қалды. Сол себепті де ойлаймын мен, көрермендер, сіздер өздеріңіз ойларыңыз салып отқандарыңыз. Бірақ жаңа пікіріңіз қате. Бәлкім Астанада да басқаша ойын болатын сияқты ма деген сияқты. Мен ойлаймын, бүгін 4-0-дік ойын болған жоқ, сондықтан да мен даусымды MSG-ға беремін. 3-1. 3-1. Қошеметіңіз, командалар сахнаға. Ал енді рұқсат етсеңіздер, ойынды қорытындылап, ойын туралы, толық ойын туралы қысқа да нұсқа айтып жіберсеңіздер. Талғат Нұралыұлы, сол жақтан бастап жүрсек. Сізден бастасақ, ойын туралы толық өзіңіздің ойыңыз. Иә, жалпы бүгін осындай кеште бірінші рет отырмын. Өте қызықты тартыс. Үлкен қазылар алқасы өздерінің сындарын айтып жатыр, өздерінің кәсіби білетін қателіктерді бәрін түзеп жатыр. Бірақ мен үшін бүгін әдемі көрініс болды, әдемі сыны болды. Сондықтан да барлық командаға үлкен рахмет. Бүгінгі мемлекеттік рәміздер күнімен құттықтаймын, барлықтан рахмет. Гүлнұр Сағатовна, ойын жайлы қысқартыңыз қайтып жүрсеңіз. Құрметті командалар, ойын үшін рахмет, алғыс білдіремін. Енді
алдыгы жайдарман ойындарында сәттілік тілеймін. Нұрлан Атағатай. Рахмет барлық жайдарманшыларға. Адбивкамен жұмыс істейік десем. Рахмет. Бүгінгі сайыстан аған команда мен үшін куә бол. Рахмет үлкен. Барлықтарыңызға сәттілік. Астанаға сәлем жалында. Ереке. Не, керісінше Нұрландың несін жаңа пікір тағы да қарсы келейін деп отырмын. Адбивкалар жақсы ғой, наоборот айтыңдаршы, иә? Адбивкамен жұмыс істейік десем. Иә, түсінемін, қалжың ретінде. Құрметті командалар, өсім бар, өте жақсы бастамалар келе жатыр, бірақ біздің айтқан сыни пікірге сіздер келесі ойында, келесі уақытта соған дайындықпен келсеңіздер, яғни сол пікірге оны керісінше өздеріңізге андай бір болады ғой, бір жаудың айтқан әңгіме сияқты қарсы алып, әңгіме сияқты қабылдап келіп, дайындалып келіп, осыған ғана осы істейміз деген сияқты ой жасасаңыздар, онда сіздердің алда жететін жеңістеріңіз әлі алыста болып қалады. Сондықтан да дайындықты жасайық. Дайындық үлкен ойынды шешеді. Ойынның деңгейі қандай болды десе, мысалға сұрақ қояды, ойынның деңгейі жақсы болды деп. Сіз екі командада халықтың өте жақсы қошеметін алып кетіп, біреуі жеңіліп кетсе де, ол жалпы ойыннан жеңіліп кетпейді. Өйткені жекпе-жек сайысы сондай бағытта берілген. Сіз басқа жекпе-жекке түсіп жатқан командалардан қарағанда өзіңіздің жекпе-жек қарсыласыңыздан жеңіліп тұрып, басқасынан жеңіп кетсеңіз де жақсы ғой. Сол себепті ұпай алу үшін өздеріңіздің бар жігерлеріңізді, күштеріңізді салыңыздар. Алдағы уақытта сіздерден жақсы ойын күтеміз деген ойдамыз. Қарағандылық топтар сіздерге жақсы жиналыс күтіп тұр, соған дайын болыңыздар. Теміртаулық топтар сіздерді де жақсы жиналыс күтіп тұр, соған дайын болыңыздар алдағы уақытта. Яғни ол ішкі кухня, біз көрерменсіз әңгіме дүкен құратын боламыз алдағы уақытта. Сәттілік, тек алға баса беріңіздер. Ойынның ұйымдастырылуы, ойынның форматы бәрі өте тамаша. Сіздерге алам беріп отырған Теміртау қалалық әкімдігіне және де мәдениет және тілдер басқармасы, спорт дене шынықтыру басқармасының мамандарына, басшылықтарына ерекше алғыс айтамыз. Биылғы жылдыққа беріп отырған қаражатты тиімді пайдаланып, өте жақсы нәтижелі ойын көрсетейік. Өсе берейік. Алға баса беріңіздер. Сосын тағы бір нәрсе айта кететін. Қарағанды Теміртау болып бөлініп қажет емес. Сіздер бір облысқа жатасыздар. Түбі айналып келген кезде ертеңгі сұралатын спрос, баратын жерлеріңіз біз, яғни мен боламын. Сондықтан да бөлінбей, бөлінгенді бөрі жейді. Рахмет, ереке. Братым менің родноюм. Айынды біздің осымен ойыны тәмәм, баршаларыңыздың назарларыңызға көптен көп. Рахмет, бүгінгі мемлекеттік рәміздер күнімен баршаларыңызды шын жүректен құттықтаймын. Жайдарманның жайдарлы күнінде кездескенше күн жақсы. Сау болыңыздар. Every night, олар жайдарман ойнайды, олар басқаша ойлайды, қоям дейді, қоя алмайды, бұл ойынға еш тоймайды, көрермен қасысынай. Командалар залға сразу. Чемпиондықты кім тойлайды, кеттемдік сен қимайды, кейбіреулер жылайды, он жыл ойнады ғой, неге жеңімпаз болмайды. Құйылған мүмкіні бар, қолыңнан келетін шығар, әзір жылдығы арамасын, қолдау ой әзірден айт. Stop.